кеш, ханымдар мен мырзалар. Эфирде түнгі студия. Кешіміздің жүргізушісі Қайрат Әділгерей. Қайырлы кеш, құрметті ұлттық арнаның көрермендері. Бүгін біз түнгі студия бағдарламасын бастайтын боламыз. Менің әріптестерім Эльвира Ергалина және музыкамен сүйемелдеуші Абат Бен. Сонымен тағы да бір жұмыс күні артта қалды. Бәрін ұмытып, бізбен бірге көңіл көтеріңіздер. Ойын күлкі витамин. Осы витамин арқылы ғұмырларыңызды ұзартуға тырысамыз. Бұны біз Денсаулық сақтау министрлігінен жақсы білеміз. Олай болса, біз бастаймыз. Бәрекелді, Елдос, қош келдің, келіңіз, төрлетіңіз. Сәлем, Елдос. Түф, гүлсің қой бүгін. Байғайыз ба, қайреке? Эльвира күннен күнге сұлы болып барадыр, жасарып келеді, кәдімгідей. Енді мен, мысал ретінде айтам, менің келіншегімнің өзі, жұмысқа бару үшін таңертең сағат таңғы 5-тен тұрып алады, айнаның алдында отырады, боянып саланым дегенше сағат 8 болады, жұмысына барам дегенше 9 болады, сөйтіп әйтеуір кешке дейін апыр-сапыр болып жүреді. Кешкісін менің жұмысым басталады. Мен жұмысыма барып келіп, түнде ол мен күтіп алу керек, шай пай беру керек, сөйтіп жүріп ақыры азанда ұйықтап қалды, боянып үлгермейтін болғандықтан жұмыстан ақыры шығып кетті. Менде бір сұрақ енді, Эльвира, осы бүгінгі түсірілімге неше сағат айнаның алдында отырдың? Негізі мен саған Елдос айтайын, біздің бағдарлама эфир бойынша сағат кешкі 9-да басталу керек. Осы Эльвираның боянуына уақыт кететін болғасын, біз эфирге 11-ден кете шығып жүрміз, өкінішке орай. Эльвираның кесірінен деп айтсақ артық бола ма екен? Сіздерге мына отырыстарыңызға көрік беру үшін тырысып жатырмыз енді кішкене, бағаласаңыздаршы. Жалпы енді бұны не үшін сұрады дейтін болсаңыз, қайреке, енді мен жақында бір эксперимент ұйымдастырдым. Жалпы қыздар қауымы айнаның алдында көп уақыт өткізеді. Бояну үшін, әдемі көріну үшін сұлу болып жүру керек қой енді. Ол рас. Ал егер айна болмаса, қыздар неше уақыт боянады екен? Жалпы бояна алады ма? Көп ештеңке айтқым келіп тұрған жоқ, бірден экранға бәріміз назарымыз бұрайық. Айнаның шығу тарихы тым тереңде жатыр. Алғашқы шыны айналарды 12-ші ғасырда Мурано аралына қоныс тепкен венециялық шеберлер ойлап тапқан екен. Солайша қарапайым қажеттілікті өтейтін тұрмыстық бұйым айна осыдан 9 ғасыр бұрын пайда болған екен. Ал егер венециялық шеберлер айнаны ойлап таппағанда не болар еді? Қыздар қалай боянар еді? Соны тексеру үшін біз арнайы эксперимент ойлап таптық. Қыздарды шақырдық, айна жоқ, бірақ боянуға тура келеді. Көрейік не боларын. Ал мен кеттім, мен өшірейін. Ал бісміллә. Көрермендер, өздеріңіз байқағанда кішігірім экспериментті жүзеге асырды. Комедия киносын көрген күлкілі, бірақ одан да қатты күлкілеріңіз келсе, айнаға қарамай боянған қыздарды бақылаған күлкілі деп ойлаймын. Дұрыс па қыздар? Иә. Қандай әсерде болдыңыздар? Қызық. Өйткені мен ашық боянып тұрмын ғой, айнасыз. Құрметті қыз келіншектер, осы экспериментті үйлеріңізде қайталамаңыздар. Мүмкіндік болып жатса, өздеріңізден бірге кішкентай болса да айнаны алып жүріңіздер. Чиз! Жалпы Елдос бауырсақтың айдарын қарадық. Мен өтінішім қыздар ең дұрысы айнаға қарап боянғандарын дұрыс. Мүмкіндігінше өзің бірге айна алып жүрген дұрыс. Мына жақта неше түрлі сұмдықтарды көріп жатырмыз. Сондықтан да айнаға қарап неғұрлым боянғандарыңыз дұрыс болады. Елдос бауырсақ, құрмет қошеметтер. Рахмет. Жақсы.
Құрметті көрермендер, бізде қуанышты жаңалық. Қазақстанның киноиндустриясына байланысты. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт вице-министрі 2018 жылы 40 фильм жарыққа шығатын туралы ақпарат беріп отыр. Бұл тек министрліктің тапсырмасымен Қазақфильм акционерлік қоғамымен бірлесе отырып жарыққа шығайын деп жатқан кино туындылар. Ал жекеменшік компаниялар прокатқа шығаратын фильмдердің саны шамамен 100-ге жетіп отыр деп хабар беріп отыр. Дәл осы қарқынмен жалғастыра беретін болсақ, Болливудты қуып жететін сияқтымыз. Дұрыс айтасың, Эльвира, Болливуд демекші, жақында сәуір айында Шымкент қаласына әлем кино жұлдызы, үнді кино жұлдызы Митхун Чакраборти келеді мыс. Жалпы Шымкентте үлкен әлемдік деңгейде блокбастер түсіріліп жатыр екен. Бұл киноның әзірше атауы біздің Қазақстанның атақты кино жұлдыздарының қайсы ойнайтыны әзірше құпия түрде сақталып отыр. Бірақ менің таныс сценаристім ішіндегі бір эпизод туралы айта кеткен болатын. Митхун Чакраборти бұл кинода басты рөлді сомдайды екен. Сценарий бойынша Митхун Чакраборти қарақшылардың қолдарына түсіп қалады екен. Бұл қатыгез қарақшылар Митхун Чакраборти мырзаның Үндістаннан келгенін біле тұра сыйыр етінен кәуап жасауға мәжбүрлейді екен. Тура осы эпизод үшін баратын едім. Өйткені бізде 25 жылда бері бұндай батыл картина болған жоқ. Дира, сен тіпті Оскар алуы мүмкін. Қатты кез екенсіз. Мен бір сені фу, ай деп бір жиіркенеме деп едім. Саған бәрібір екен. Әрине, бұл әзіл. Біз неге бүгінгі тақырыпты кино индустрия саласына арнап отырмыз? Неге десеңіздер, 15 наурызда барлық еліміздің кинотеатрларынан сіз бен біз туралы, мен туралы, яғни мен ойнаған кино жарыққа шыққалы отыр. Ол әрине «Класстастар» киносы. Сондықтан да бүгін бізде қонақта «Класстастар» фильмінің продюсері және актриса Әсел Садуақасова және актер Дәурен Айдарқұлов мырза келіп отыр. Шапалақ, құрметті көрермендерімізге. Әсел ханым, Дәурен мырза, студиямызға қош келдіңіз. Әсел, бұл әнді көптен бері естімеген шығарсыз. 10 жыл болды ма естімегеніңізге? Бұл әнді айтпағаныңызға қанша жыл болды? 15, 20 жыл? 16 жыл. Бәрекелді. Әсел Садуақасова, Дәурен Айдарқұл, қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар. Қош келдіңіздер. Тағы да қош келдіңіздер. Әсел, Дәурен, көңілгүйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Я всегда очень любила приезжать на эту программу. Сейчас мне особенно приятно находиться здесь, потому что ее ведущим сейчас является наш любимый Кайрике, который вместе с нами сыграл в нашем фильме. Класстаспыз, негізді. Кино бойынша бәріміз класстаспыз. Әрине, ең басты тақырып ол наурыз айының 15-ші жұлдызында еліміздің барлық кинотеатрларынан тұсауы кесілгелі жатқан «Класстастар» фильмі жөнінде болмақ. Бізде міне афишасы 15-ші наурыздан бастап еліміздің барлық кинотеатрларында. Неге мынадай афиша? Қайрат, сусами. Әсел, обычный продюсер, главный роль ойнайтын болса, афишаға тек қана өзің қояды. Да. Неге сен сондай ақ көңілсің, бәрімізді шығардың? Почему? Ну, это уже мой шестой фильм. Киноның аты «Старсты». 5 фильмов. Киноның аты «Старсты» емес, «Класстастар». Яғни, мы все здесь задействованы, да? Да, на самом деле в этом фильме нет главных героев. Все герои, которые здесь показаны, все главные. Ага. Все в равной степени. Осы фильмге қатысты менде Дәурен мырзаға сұрақ бар. Жалпы осы «Класстастар» фильмдегі гонорарыңыз туралы айтсаңыз, енді бұл сұрақ менік емес. Я самый большой. Я как продюсер знаю. Да? Міне, бәрекелді. Менің Дәуренмен айырмашылығым неде? Неге Дәурен менен көп алды? Қай жерім менің кем? Осыған жауап берсең. Это не я договаривалась. Аха, сондай ма? У него, по-моему, были связи. Связи с кем? С вами? Нет, слава богу, нет. Слава богу, нет. Бәрекелді, Дәурен. Қандай болды сұрақ сен? Сұрақ сіздің гонорарыңыз қанша? Гонорарыңыз қанша? Негізі ол құпия, сол себепті. Бірақ
Негізі ол құпия, бірақ Милен 200 мың. Такая, сәлемді показывай, сколько. Милен 200 мың? Аха, окей. Негізі құпияңыз көп па сіздің? Ау? Құпияңыз көп па негізі? Құпиямыз, құпиямыз көп. Өзіңіздің құпияңыз? Негізі өзім жасырын түрде өмір сүрген стилде өмір сүрем. А сен жасыра алмадың өкінішке орай. Біз бәрін білеміз. Осы кино турасында Әсел Дәурен «Класстасар» киносының трейлері бар екен. Соны бір экранға назар аударайық. Не поняла, что с Карлығашей Шимовной случилось-то? Просто она экспериментировала и отравилась. Дела у Карлығашей Шимовны совсем плохи. Я думаю, надо собирать один стан. Весь. Я давно не виделся с одноклассниками. Давай здесь побудем чуть-чуть. Я надеюсь, вы Карина и Мадина? Да. Бог все-таки есть. И вообще, как так получилось? Айдов, ты, атаман школы, гроза района. И вдруг ты становишься мусоролицейским. Чина Кушек, Анара Уонын, хозяйкса. Я две недели мыть посуду буду. Ну ты же и так моешь посуду. Эй, закрой рот! Алмаз әжесін тауыпты, әжесіне әйелін тауыпты. Дискотека окончена. Бегом! Жалпы Әсел ханым, құдай берсе, сәттілік тілейміз. Мен өзім де осы киноны қатты күтіп жүрмін. Мне кажется, Карат, тебе сусами лучше. Сусами. Енді мұрт бұл жерде таға алмаймын. Мен бұл жерде неміс емеспін. Менен сұрайды ғой, бұл кинода атың кім дегенде, мен даже не знаю. Шыңғыс. А, менің атым Шыңғыс екен ғой. Мен ұмытып қалдым, менің атым Шыңғыс екен кинода. Жалпы, Әсел, сізге сәттілік тілейміз. Бұйыртса, бұл киноны мен де барлық қазақ елі күтіп отырған сияқты. Бұл киноның режиссері кім? Сценаристы кім? Жалпы кастинг қалай болды? Неге мені таңдадыңыздар? Режиссер Ернар Нургалиев. Это его уже третья картина. Перед этим он выпускал такие фильмы, как «Брат или брак», «Сиситай» и вот третий фильм «Класстасар». Сценарий Алишер Утев. Он писал сценарий для таких фильмов, как «Бизнес по-казахски», первая часть. «Брат или брак», «Сиситай» и «Класстасар». И «Каникулы в Таиланде». Вот, мне кажется, у них получился очень хороший тандем. Как проходил кастинг? Во! Да. Соған тоқтала кетсеңіз. Да, я помню, что Ернар, когда уже всех отсмотрел, и он показывал вот пару, где участвовал Кайрат, и вот жену его играла Мадина. Кульсиитова. Да, Кульсиитова, и вот он показывал, и сам умирал от смеха, он аж не мог мне ничего сказать. Я поняла, что все, он тебя однозначно утвердил. Там даже спорить не надо было. Вот, ну, с Дауреном... У нас такая история. В декабре мы снимали с ним в другом проекте. Аскар Бесеминген. Да. А, я. Оған жена не стена, да. Жена не стена. Вот. Он, и потом перешли сразу. Бесінші сәуірден бастап. Бесінші сәуірден бастап. Айта беріңіз. Вот. И потом, получается, показали пробы Даурена тоже. Ну, вот. Даурен, так... сіздің роліңіз қандай болады бұл фильмде? Менің ролім. Негізі мектеп кезінде кино көргеніңізде көрістер. Мұғалімдерге былай кішкене қырындап қарайтын нелерім болған екен. Кейіннен сол қалыптасып кеткен өмірінде. Өскеннен кейін өзінен бір сол 15, менен үлкен кісілерге әлі де қарайды екенмін. Сол кино барысында өзімнің класстастарыма, өзімнің болашақ жарымды таныстырамын. Класстастар десе, біз көп кезде баяғы класста түскен суреттерімізді қараймыз, бір-біріміздің өзгерістерімізді қараймыз. Біреуі қартайып кетеді, біреуі өзгермейді, біреуі басқаша мүлдем өзгеріп кетеді деген сияқты. Фотоларымызға қарап күлеміз. Сондықтан да менде бір мынадай бір ойын ойнағым келіп отыр сіздермен. Ойын аты «Жұлдызды тап». Мен қазір біздің жұлдыздарымыз, киноактер болсын, әнші болсын, спорт жұлдызы болсын, кішкентай кезіндегі суреттерін көрсетемін. Сіз соларды табуға тырысыңыздар. Давайте. Мынау бірінші жұлдызымыздың суреті. Бұл қай жұлдыз? Қайрат Нұртас. Жоқ. Ойланыңыз, көзіңізді ашып қараңыз. Тәуекел Мүслім. Жоқ. Тәуекел Мүслім әдемі болу керек бұл жерде. Бұл бала әдемі емес десе. Бір адамнан үш қана жауап қабылданады. Ұшақ, сіз екі рет жауап бердіңіз. Енді бірақ жауабыңыз қалды. Сіз Дәурен. Подсказкалар бар білесіз бар ма? Подсказка болды. Певец, актер. Әнші. Әнші ма? Және режиссер ма? Және режиссер. Продюсер. Продюсер.
киносы Лодан басталады, Говадан бітеді. Беркут. Айбек. Беркут. Беркут. Бұл Беркут болады. Мына келесі жұлдызымыз. Мына жұлдызды танисыз ба? Бұл жұлдыз кім? Бұл... Актриса, певица? Бұл кісі әнші. Әнші. Және жоқ іздеуші. Мақпал жүнісі өмесе? Жоқ, жоқ, жоқ. Мақпал апай бұнда емес. Бұл кісі басында группада өлең айтқан болатын. Бұл топта, қыздар арасындағы топта. Мәселесен емес ба? Кім? Я кім? Жоқ, жоқ. Бұл Дауыс Интернешнлға қатысы жоқ қыз. Бір рет айтпын. Бірақ әнші қыз. Кейін... Жанар Дугалова? Жоқ, жоқ. Айта беріңіз, содан? Әдемі хиті болды бір кісіменен. Сол кісіден кейін тағы өзінің. Ол кісімен ұрсып қалды. А, Ерке Есмахан. Все, Ерке Есмахан. Сапалақ құрмет көрсеткеріңіз. Бұл жолы Ерке Есмаханды тапқан Әсел ханым болатын. Бірде бір. Сізге информация беріп отырайын. Сіз информацияны біледі кесіз көп нәрсені. Ужас, не ожидал. Келесі қонағымызға бір сәт назар аударсаңыз. Шені жинаңыз. Гүлназ, Гүлназ. Гүлназ оқсайды екен. Гүлназ не изменилась. Жоланова, я? Ешқандай өзгермеген. Мен де өзімде бұл фотоны көрген кезде бірден тапқан болатын. Енді келесі мына жұлдызды айтыңызшы. Это Салтанат Калиева. Салтанат Калиева ма? Похоже на не. Сіз кішкентай балаға қарап отырсыз ба? Ойыншығына қарап отырсыз ба? Ойыншығына қарасаң Салтанат Калиева. Певица? Бұл кісі әрі актриса, әрі әнші, әрі жестаңдай күміс көмей әнші. Бұл әйел адам. Сізге сондай бір. Мақпал. Какие-нибудь сплетни. Нет, нет. Әнші болғанда да мықты әнші. Мықты әнші, да? Дірілдейді. А, вот, Жанар Дугалова. Жанар Дугалова. Дірілдейді. Өзі дірілдегенмен қоймай. Жоқ, сайды, сайды. Бүкіл қазақ эстрадасын дірілдетіп. Дауысыменен, талантымен. Ты выигрываешь, да? Бұны кім тапты? Бұны кім тапты? Бұны Дәурен мырза сіз таптыңыз, бәрекелді. Мынау кімнің суреті? Нұртас Адамбай. Бәрекелді, бірден таптыңыз. Сіз кішкентайыңызда Нұртас Адамбаймен қатты араласыңыз ба? Кино түсіріп ойнайық деп ойнайтын едіңіз. Бәрекелді, бұл сіздердің әріптестеріңіз Нұртас Адамбай. Мына кісі кім? Оо, бұл қареке. Келген жері береке. Голубчик, бұл мен Қайрат Әділгерейұлы. Қайрат, сен де өзгермепсің. Москвада МГУ-да оқып жүрген кезім, үшінші курс. Ойлайтын, бірінші класта. Келесі жұлдызды мен ойлайым, сіз бірден табасыз. Дильназ Ахмадиев. Дәл өзі, сіздің құрбыңыз. Да. Я сен үшін знакомый. Дильназ Ахмадиева. Золотой, да. Хорошенькая очень. Тамаша, бірақ енді маған бала кезі ұнап тұр, қазіргі кезі. Ладно. Блин. Не ма? Дәурен Айдарқұловтың кішкентай кезі. Ты такой толстенький бұл. Әсел ханым, сіз жеңіске жеттіңіз. Осы бізге, сізге деген сый сияпатымыз түнгі студияның атты. Дәурен Айдарқұлов қалқыша орысат етсіз. Жалпы осы фото туралы айтып кетсеңіз, бұл қай жерде түсірілді? Бұл сіз нешедесіз осы кезде? Зарплатыңыз қанша, гонорарыңыз қанша осы кезде? Алматы қаласы, бұл жерде мен бірге де толмаған сияқтымын. Гонорарым бір пепси. Гонорарым бір пепси. Мына кісі кім? Бұл кісі Әсел Сәдуақасова. Әсел Сәдуақасова. Кішкентай кезі сондай тәтті, әдемі болғансыз, ешқандай өзгермепсіз. Қостанай қаласы ма? Бұл қай жерде? Жетіқара. Жетіқара? Сіз Қазақстаннан емессіз ба? Это Қостанайская область. Я пошла в первый класс. Яғни сіз Қостанайдың тумасысыз, иә? Қостанайдансыз ба сіз? Я родилась в Караганде, но жила там. Потом переехала сюда. Сіз уже кішкентай кезіңізден бастап кеткен екенсіз ғой, да, кішкентай кезінен. Бұл фотоның авторын білмейсіз ба? Нет, это школьный фотограф. Олай болса, осы фотоны дәл түсірген үлкен кісі. Бұл кісі сізді түсіргеніңізді біледі, яғни бұл сізді
үнемі көрген сайын Әсел Садуақасын мен танимын, кішкентай кезінде фотоға түсірген болатын. Осы фотоның авторы Владимир Ким мырзаны Доғыл Шапалақ құрмет қошеметтемен. Сондай бола ма деп ойлап едім. Ол фото жоқ. Бірақ осы Владимир тауысы. Я уже подумала, жди меня у нас программа. Осы ответ. Дәке, бұл сізге естелік ретінде үйге іліп қойсаңыз да болады, біреулер ілгісе. Жалпы... Әсел ханым, сіз сәуір айында тағы бір кино картинаны көрерменге ұсынып жатырсыз. Ол «Жена, не стена» деп аталады. Да. Дәурен мырза ол жерде басты рөлді сомдайды. Это не мой фильм. Басты рөлді... Екеуіңіз бірге сомдайсыздар. Мен ойлағанмын ғой, Әселде акция болып жатыр ма, бір киноға түссе екінші кино тегін. Дәурен бір киноға түссе екінші киносы. Гонорары, я ақысыз. Нет, это не мой проект, это проект нашего хорошего друга, режиссера Оскара Бесембина. Он предложил мне там просто главную роль и... Просто? Просто предложил роль. И моего мужа играет там Даурен. Он мне изменяет. Ах, вот так. Да. Я нахожу любовницу и начинаю коварный план. Жалпы, «Жена не стена» киносы туралы, бұл қайда түсірілді? 5-ші сәуірде жарық көрейін деп жатыр. Сіздікі 15-і. 8-і Сиситай Баян ханым. Бірі Нұртас Адамбай. 5-і Асқар Бесембин. Жалпы, осы төрт... 15-го еще выйдет еще один проект. Қандай? 6-й пост. Нағыл дейді? Да, это основа на реальных событиях. Қопыш жоқ па сізде? На прокат деген сұмдық емес па? Потом выходит 20-го «Регистратор». «Регистратор», я... 21-го «Той любой ценой». Нағыл дейді. Шынменде қорқыныш бар, я? Уайым бар енді. Нет, конечно. Это всегда есть. Бір жағынан, Әсел ханым, бір жағынан, енді, друзья по цеху дейді ғой енді? Да. Бұлар бәрі бір терінің пұшпағын елеп жатырсыздар. Кино индустрияның дамуына атсалысып жатырсыздар. Бір жағынан дост болып келесіздер, бір жағынан конкуренция. Это здоровая конкуренция, я считаю. Ну, сильнейший выживет в этой битве за март. Просто март – это очень хороший месяц. Я, жалпы, Наурыз айы, жаңару айы. Қыстан аман-есен шығамыз, ауыр-ауыр киімдерімізді шешеміз. Люди все идут в кино. Я, жаңалықтарды осы көктем айында, Наурыз айында бөліскісі келеді жақсы жаңалықтарымен. Сондықтан да осы жақсы жаңалығыңыз халыққа жақсы күйде жетсін деген ниет тілек білдіре отыра. Студияда келген көрермендеріміз сіздерге қояр сауалдары бар. Соған бір жауап берсеңіз. Сәлеметсіздер ма? Hello. Мектепте алғашқы махаббаттарыңыз болды ма? Егер болған болатын болса, соларға сәлем жолдасаңыздар. Іштері кейсін. Әсел, түсіндіңіз ба? Әсел, түсіндіңіз ба? Да. Про школьную любовь. Мектепте менде... Я хорошо помню. Болды ма сенде? Менде прям ондай болған жоқ, шынымды айтсам. Нет, у меня была вот в первом классе. Жоқ, прям ондай болған жоқ болғанда, қандай болу керек? Мектептесің ба сен? Сөмкесін көтерсіп, кішкене. Жоқ, сөмкесін көтерсіп. Шоколад алып берді. Я в первом классе вот полюбила мальчика. В первом классе? Да, в первом. Вот она, да, получается? Да. Я его, кстати, могу здесь даже показать. Ух ты. Не, меня здесь нет. Вот где-то он там стоял. Брак, от Найтпэ, пожалуйста. Булат. Булат, да? Булат? Да, я даже фамилию знаю. Ондаганов. Кустанайский. Ондаганов, да? Славяне, да. В четвертом классе он уехал учиться в другой город. Ага. Я его разлюбила. И мне тоже пришлось переехать в Алматы. Да? Асель, осы эфирді пайдалана отырып, Болаттан кешірім сұрап, сәлем жолдап жүрсеңіздер. Привет передать. Yeah, привет, да, привет. Да, у вас все таки, на камеру. У вас все-таки жди меня передать. Болаттан. Я передаю привет большой Булату. Я думаю, он меня Булат, помнит. Булат, мы тебя тоже. Видим здесь. Да. Где-то ты там есть, за бантиком, наверное. Барекелді, Асельдің класстасы, студиямызда Булат. Бәрекелді. Дәурен, сізден мынандай болды ма? Бір қыз ұнатып қаласыз да, сумкасын көтеріп бара жатасыз, содан кейін басқа бір қыз ұнап қалады да, соның сумкасына жүгіріп кететіндей. Екінші сумка жеңілде болса, онда я барам. А, жеңілдігіне қарайсыз ба? Қалжындаймын. Негізі әрине бір сумканы аяғына дейін апарасың, апаратын жеріне.
Тағы да көрермендерімізден бүгінгі қонақтарымызға қояр сауалдарыңыз болса. Сәлеметсіздер ме? Мектепте сыныптастарыңыздан сабақты көшіретін бе едіңіздер? Әлде олар сіздерден көшіретін бе еді? Бірінші класстан бастап 5-6 классқа дейін мен көшірмегенмін. Көшірген жоқсыз. Содан кейін физика-математика мектебіне ауысқаннан кейін көшіре бастадық. Көшіруге тура келді. Көшіруге тура келді, иә. Содан бастап? Содан кейін мен басында бастапқыда орыс мектебінде оқам. Содан кейін қазақ мектебіне ауысқаннан кейін ол жерде де көшіруге тура келді. Бәрекелді. Сондай бір шындықтарым бар. Шындықтарын айтып отыр енді. Көшірген адамдарға сәлем айтайын. Көшірген адамдарға сәлем айтқысы. Тағы да сұрақтарыңыз болса? Кеш. Өздеріңіздің сыныптастарыңызбен хабарласасыздар ма? Және WhatsApp-та группаларыңыз бар ма? Ну, у меня в WhatsApp-е группы нет, но мы общаемся, у нас очень дружный класс. И даже там на дни рождения друг друга поздравляем, раз в год стараемся встречаться. Ну, у всех уже, конечно, там семьи, дети. Балалары бар. Да, уже по 4 ребенка есть. Класстастардың премьерасына шақырып жатқан жоқсыз ба? Класстастардың. Некоторых зову, да. Есть подруги мои, с которыми я до сих пор дружу. Спонсор болғандарды. Прототип негізі өзіңіздің сыныптастарыңыздан алынған, да, потому что в каждом классе есть, не знаю, определенные типажи, и кто-то вот ботан, кто-то мачо и так далее. Обязательно. Кто-то отличница, кто-то староста. Міндетті түрде класта әйелінен қорқатын бала болады. Мен сондай рөлді ойнаймын. Ну это потом будет. Я өзімді ойнаған жеңіл ғой екен. Я өзімді ойнаған жеңіл. Бақыт кешірші мені. Жалпы енді сұрақтарыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, сізге шапалақ құрметті көрермендер. Көп көп рахмет. Шапалақ құрметті көрермендеріміз, бүгінгі студиямыздың қонақтары «Класстастар» фильмінің продюсері және актрисасы Әсен Садвақасова және актер Дәурен Айдарқұлов мырза. Аты шулы актер деп айтсақ аты болмас. Енді біз сізге сыйлығымыз бар. Жақсы ойынға ат салысып, белсенді танытқаныңыз үшін сізге Дәурен мырза. Әсел ханым, сізге осындай бір шоқтарыңызға рұқсат етіңіздер. Және де Дәурен мырза, сізге гүл шоқтарын берген жараспас, сізге разаматсыз. Сіздің жүріс тұрысыңыздың өзі біздің қазақтың бұрынғы сал серілерінен артық болмаса кем емес. Сондықтан да қазақтың сал серілері туралы кітап табыстауға рұқсат етіңіз. Оның ішінде міндетті түрде Біржан сал туралы оқығаныңызды мен қалаймын. Оның ішінде көп деген ұсыныстар бар. Бәрекелді. Дәурен Айдарқұлов. Біз осы соңғы 5 жылдықта сізді кинопродюсер ретінде, актриса ретінде жақсы танып келе жатырмыз. Жасаған туындыларыңыз, ойнаған рөлдеріңіз халықтың көңілінен шығып жатыр. Маған әсіресе сіздің келінкі тоже человекте ойнаған рөліңіз қатты ұнады. Соңғы 5 причин не влюбиться в казахов. Ол кинодағы рөлдеріңіз ұнады. Соңғы кезде ән айтпай кеттіңіз. Халық сізді Даус Интернешнл тобының әншісі деп танитын. Сондықтан да халық сіздің ән айтқаныңызды сағынған шығар деген ниетпенен көрермендерімізбенен сізден ән сұрағымыз келіп отыр. Да, давайте, если только вы мне поможете тоже спеть. Дауреном. Абат бенд көмектесетін болады. Нет. Мен айту көрекпін бе? Да, вместе все, все вместе. Бәрекелді, олай болса. Шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Рахмет құрметті ұлтуарларының көрермендері. Келесі кездескенше, ал біз сіздермен әсем ән тыңдайық. Рахмет. Жан-жағында тау Шапырақ пен жел билейді алаңда Вальс бастау Сәлемін ұстап Жылықты қыстап Армандап жүрмін жаным мен сені алыстан Жалғызды қиын Қара бол
хат жазуды ұмытпа. Хабар күтсемін сенен әр апта. Жолдар жатыр